Армысыздар, сіздермен Қарабай Абдуали. Ауыл мектептері үлкен арманның бастауы. Қарапайым көрінгенімен, дәл осындай мектептерден болашақ қалыптасады. Толығырақ тілші Маралдан. Сырттан қарағанда бұл қарапайым ауыл мектебі, бірақ дәл осы жерден үлкен армандар басталады. Бұл жерде әр таң бір мүмкіндікпен басталады. Армандар орындалады. Ендеше, 2 сынып оқушыларынан өскенде кім болғысы келетіндігін білейік. Дәрігер, полиция, бизнесмен. Ал мұнда қиял шекарасыз өмір сүреді. Мұндағы тарих тек өткен емес, ол күш. Спорт зал нағыз мінез қалыптасатын орын. Бұл жерде теміріндей тәртіп пен қажырлы еңбек ақталады. Ендігі кезекте мектебіміздің абыройын асырып, республикалық додаларда жүлделі орын алған оқушыларымыздан сұхбат алатын боламыз. Алтын сақа нағыз жүректер додасы. Республикалық кезең саған не берді? Білімді және логикалық ойлау маңыздылығын берді. Сенің жетістіктеріңе мектептегі орта қалай әсер етті? Менің жетістіктеріме мектептегі орта әртүрлі әсер етті. Ең бірінші мектеп мұғалімдердің қолдауымен олимпиадалық бағдарлар беруі. Оған қоса мені достарым мақтан тұтып, менің алға қарай қозғалуыма одан әрі әсер етті. Шәкіртіңіздің биік белесті бағындырған естігенде қандай сезімде болдыңыз? Әрине, бұл ұстаз үшін үлкен бақыт. Осындай дарынды оқушым, шәкіртім биік белестерді бағындырғаны ұстаз үшін мақтаныш. Мұнда ғылым теория емес, тәжірибе. Ал мұнда оқушылар өз дауыстарын экран арқылы жеткізеді. Бір мектеп мың мүмкіндік. Бұл жерде тек білім емес, өмірде үйретіледі. Мұндағы әрбір күн біз үшін жарқын эмоциялар мен ұмытылмас сәттерге толы шынайы мереке. Үлкен армандар үлкен қаладан басталмайды. Олар осындай қарапайым ауыл мектебінен басталады. Ал сенің арманың қайдан басталды?